눈을 감으면 나 그대로 돌아가 내린 눈물이 내 Батырхан Шүкенов, Мұрат Насыров, Джака Алип, Мира Шүгінсіптердің хит-тректеріне корей тілінде кавер орындап, қазақстандық тыңдарманның жүрегінен орын алған Сон Вон Соптың бүгін Алматыда жеке ән кеші. Қазақстандық хитмендер оны аса құрметпен күтіп алуда. Сон Вон Соп алғашында YouTube-блогер ретінде өз шығармашылығын бастаған. Корейлік талант аудитория жинау үшін музыкаға бет бұрып, авторлық әндерден бұрын кавер айтуды қолға алған. Осылайша өнересі күллі тұмыдыға танылып отыр. Тұмыдыға танылуыңызға көбінесе кавер әсер етті. Кавер орындау бір арнайы пиар қадам болды ма? Сәлем достар, менің атым Сон Вон Соп. Сәсіл, енін инкие деген өкшімін өпкөйе, бөлі. Танымалдылыққа талпынбаймын. Тыңдармандарымның қызығушылық танытып, қолдау көрсетіп жүргендіктен, мен де жауап ретінде ән қайтару керек деген ой ғана. Қатты танымал болу, бай болу ойымда жоқ. Астана, Алматы, Шымкентте Сон Вон Соптың соло концерттерінде зал лық толы. Корейлік әншіге қазақстандықтардың қызығушылығы неге туып отыр? Қобланды Болат, Мира Шүгінісов сынды әртістер Сон Вон Соппен дуэт жазбақ па? Қазір музыканттың өзінен анықтайтын боламыз. Қазақстан тыңдарман қалай қарсы алып жатыр? Гастрольдік сапарыңыз қалай өтіп жатыр? Астана, Шымкент қалаларында концерттерім керемет өтті. Алматыда да ине шаншар жер болмады. Өте қуаныштымын. Музыканттың қазақ әндеріне каверлері миллиондаған қаралымдар жинайды. YouTube видео хостингінде каналының өзінде 700 мың оқырманы бар. Таң қаларлығы Қазақстанда әншінің ауқымды фан базасы бар. Сон Вон Соптың Алматыдағы кешінде хедлайнер Мира Шүгінісов. Мақсат зымыран трегін бір сахнада қазақ және корей тілінде орындау. Жаңа шыны керек саған үлкен құрмет көрсетіп жатыр. Мира сияқты мен Мирасын деңгейіне жетпейм дегенде айтып тұр ғой, дайындалуым керекпін деп. Ол дейтін оқыған музыкант. Үлкен оркестрлермен артында тромбонда ойнап және де осындай сахналарға шығып жүрген әртіс болғандықтан екеуміз бір уровеньдеміз деп айта аламын. Сал жастағы корейлік музыкант әрелдің хит-тректерін корей тіліне өз аударады. Композицияны жанды дауысқа салып, өңдейтінде өзі. Мәскеуде, Латвияда, Украинада концерттік тур жасаған екен. Сонда әр елдің хит-тректерін орындайсыз ба? Негізі репертуарларымның жартысы авторлық әндер. Қалғаным бәрі кавер, бірақ кавер өтімдірек. Өзіме ұнаған елдің мәдениетін ән арқылы зерттеймін. Сон Вон Соппен дуэт жазар медің? Бір-біріміздің творчествамызбен кішкене танысып алайық, содан кейін болады. Өзіңнің зымыран әнін корей тілінде естіген кезде қандай сезімде болдың? Маған қызық болды, ол әнге қалай қарсы сөз жазып тұр екен деген. Мысалға енді тыңдаған кезде келіп тұрған сияқты да қазақ тілі сияқты. Сол кезде таңғалып қалдым, маған ұнады. Бірінші рет кавер тыңдаған кезде қандай сезімде болдыңдар? Енді ғаламтордан көрген шығарсыңдар сендерде? Иә, көрген кезде қуандық, біріншісі қуандық. Осылай корей тілінде, потом ағылшын тілінде, сосын осылай осы басқа тілдерде айта берсе күшті ғой дедік. Сразу ойға келген, одан кейін бір коллаборация істеу керек деп айттық сразу. Бір нәрсе қылып, қазақша корейше қылып бір коллаборация жасау керек деген ой келді. Бір қызығы, Сон Вон Соп Қазақстанға гастрольдік сапарымен келсе де өнер көрсеткені үшін гонорар алудан бас тартқан. Музыкант өзіне төленуі тиіс қаржыны Тараз қаласына тұратын мұқтаж жанға қайырымдылыққа берген. Концерт осымен тамам. Сон Вон Соптың қазақстандық тыңдарман құшақ жая қарсы алды. Музыкант елі елімізге